Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасының эфирінде елделен еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Убиев. Бүгін көретіндеріңіз. Айыпты болсаң, айыппұл төле. Әкімшілік полиция қызметкерлері жол ережесін бұзушылармен және айыппұл төлемейтіндермен күресті жалғастыруда. Періштесі қақты, полицейлер өз-өзіне қол салу дерегінің алдын алды. 42 жастағы адам өмірімен қош айтыспақшы болған. Ұрлық төбі қорлық. Ескелді ауданының полицейлері барымташы үштіктің қылмыстық әрекетін тоқтатты. Ұсталғандар ұсақ мал ұрлығының бірнеше дерегін мойындады. Осы және өзге де жаңалықтары толығырақ келесі топтамада. Аң аулау мен балық аулау ер азаматтардың сүйікті істерінің ішінде алдыңғы орында екені сөзсіз. Қаны жығаны майлаған олжасы мен қандауыз қаруларын көрсетіп, кеуде қағатынымыз да жасырын емес. Олардың қатарында тегі сұңғылы да, ойық ұңғылы да аңшы қарулары бар. Жетісу жерінің 20 мыңнан астам тұрғыны қару иелері атанған, олардың қолында 33 мыңнан астам әртүрлі қару түрлері бар. Олар туралы барлық ақпарат полицияның азаматтық және қызметтік қару бөлімшесінде сақталады. Жыл басынан бері тәртіп сақшылары халыққа жаңа форматта, яғни онлайн интернет арқылы қызмет көрсетуде. Қару иесі бар азаматтар мекенжайы бойынша тексерілді. Оның ішінде мыңға жуық әкімшілік хаттама салынды, жаңағы қаруды сақтау ережесі бойынша мерзімін өткерген үшін. Және де осы азаматтардан сұрайтын себебіміз, ана қаруды сақтау ережесі бойынша бізден талап ететін нәрсеміз ол жаңағы сейф, ящик дейді ғой. Соның қалыңдығы 3 мм-ден кем болмау керек, мықты түрде жаңағы бекітілу керек. Қалалық жерлерде дабыл белгісі орнатылу керек міндетті түрде. Жыл сайын тәртіп сақшылары азаматтардан заңсыз сақталған қару жарақты тәркілеуде. Мемлекет тарапынан азаматтардан заңсыз қаруларды сатып алу туралы акциялар өтіп жатқанына қарамастан, қару иелері тіркелмеген жабдықтарын өткізуге асықпайды. Ол үшін олар кез келген жауапкершіліктен босатылып қана қоймай, мемлекеттен ақша алатыны белгілі. Қазақстан Республикасының аумағында ерікті түрде заңды жаңағы ақшаға, ақылы сияқыға қару өткізу шарасы өткізіліп жатты осы сәуірдің айынан бастап. Сол себепті бізге барлығы 47 адам арызданды. 47 адамның барлығы 71 қару өткізді. 4 миллион 203 мың теңге ақшаға, сияқыға. Жергілікті полиция қызметінің жеке құрамы өздерінің алдын алу жұмыстарын әртүрлі бағытта жүргізеді. Қазіргі уақытта алдыңғы қатарда өзге қызмет өкілдерімен күшейтілген учаскелік полиция инспекторлары учаске республикалық жедел алдын алу іс-шарасын өткізуде. Бүгінгі күні олар ведомстволық бағынысты аумақтардың көп бөлігін аралап шықты. 600-ден астам тәртіп сақшысы 2 миллион тұрғынмен кездесуі тиіс. Ерекше есепте тұрған мекенжайлар тиісінше жоғары бақылауға алынады. Тұрғындармен кездесу тек сыпайылық үшін қонаққа кіріп шығу емес. Ол ең алдымен 100-100 танысу, әңгімелесу және ақпарат жинау. Кім бар үйде? Ешкім жоқ, жұмыста болдым. Апа, қазір міне анда брошюра тарап жүрміз және жаңағы учаске бойынша еріктілермен бірге қызмет ретінде жаңағыдай қызмет ретінде. Желтоқсан айына дейін учаскелік инспекторлар облыстың әрбір тұрғынының үйіне баруды жоспарлап отыр. Олардың қолындағы арнайы жадынамалар мен байланыс мәліметтері бар парақшалар тұрғындарға табысталады. Сондай ақ биыл учаске жедел алдын алу іс-шарасына полицейлермен бірге еріктілер де қатысады. Өйткені 2020 жылды мемлекет басшысы еріктілер жылы деп жариялады. Еріктілер тәртіп сақшыларына қолдау көрсетіп, олардың жағымды имиджін қалыптастыруға көмектесетіні анық. Бұл жедел іс-шараның негізгі мақсаты бекітілген әкімшілік аймақтарда қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу, жолын кесу, оларды ашу, сонымен қатар тұрғындармен тығыз байланыста жұмыс атқару болып табылады. Іс-шара барысында учаскелік полиция инспекторлары өздеріне бекітілген аймақтарда үйлерді аралап, оның ішінде есепте тұрған тұлғаларды, қару иелерін бәрін тексеріп, қызметтер атқаруда. Іс-шараның соңында учаскелік полиция инспекторларының жұмысына баға беріліп, нәтижелері кеңестерде қаралатын болады. Іс-шара барысында облыс тұрғындарынан учаскелік полиция инспекторларының қызметіне түсінушілікпен қарап, қолдау көрсетулерін сұраймыз.
Аулаларды аралау кезінде полицейлер тиісті тіркеу жоқ тұрғындарды анықтады. Олардың әрқайсысы ескерту алып, тіркеу мерзімі туралы хабардар етілді. Келесі жолы да кемшілік түзетілмесе, олар әкімшілік жазаға тартылады. 4026 адамға қолданыстағы заңнама талаптарын бұзған үшін айыппұл салынды. Жол қозғалысы ережесін бұзған үшін айыппұл төлеген кезде ренжімейтін автокөлік иесі кемде-кем шығар. Күн сайын қан тамырдай тарайтын автожолдарда полицейлердің сенімді серігі бейне камералар ондаған, тіпті жүздеген құқық бұзушылықты автоматты түрде тіркейді. Күн сайын әкімшілік тәжірибе қызметкерлері құқық бұзушылар туралы сан мыңдаған ақпаратты өңдейді. Олардың әрқайсына заңда белгіленген мерзімде тұрғылықты жері бойынша айыппұл сомасымен қатар көліктің фотосуреті бар хабарлама жіберіледі. Айыппұл төлеу қажеттілігі туралы нұсқама толтырылған тұлға заңнама талаптарына сәйкес бір жеті ішінде 50% төлеуге құқығы бар. Одан әрі бір айдың ішінде толық 100% төлеуге құқығы бар. Егер 100% бір айдың ішінде төленбеген жағдайда заңнама талаптарына сәйкес ол мәжбүрлеп орындау органдарына жөнелтіледі. Және ол жөнелтілген жағдайда мәжбүрлеп төлеу 100%-дің үстіне тағы да 25% айыппұлдың сомасын қосу арқылы өтелетін болады. Жалпы Алматы облысы аумағында 244 камера, 23 бекет орнатылған. Оның 16-сы Талдықорған қаласында орнатылған. Ол камералар белгіленген жол жүру жылдамдығын асыру және жол белгілерін немесе жол жүру таңбаларын бұзған жағдайда құқық бұзушылық тіркеледі. Қазір автоматты тіркеу және бейне бақылау жүйелері операторлардың көмегінсіз-ақ бір сәтте ондаған түрлі құқық бұзушылықты тіркей алады. Тәртіп сақшылары техникалық жабдықтау мен оларды жетілдіру жұмыстарын одан әрі жалғастыруда. Мысалы, Талдықорған қаласында сергек камералары жоқ дегенмен олардың функцияларын қазір жұмыс жасап тұрған басқа жүйелерде еш қиындықсыз атқарады. Аталған хаттамалар бойынша 1,900,000,000-нан астам айыппұл салынған. Салынған айыппұлдарды төлеу орындау мақсаты дұрыс деңгейде жүргізілмеген себебі халық салынған айыппұлдарды төлемей жатыр. Яғни бүгінгі таңда сот орындаушылармен бізде борышкер атты іс-шаралар өткізілуде. Борышкер жедел алдын алу іс-шарасы сот орындаушылармен бірлесіп төленбеген айыппұлдарды өндіру мақсатында жүргізушілерді тоқтатып, автокөліктерін тұраққа жабдықталады. Әкімшілік полиция қызметкерлері төленбеген әкімшілік айыппұлдарды жинай бермеуге кеңес береді, өйткені оның салдары өте ауыр болуы мүмкін. Алматы облысында жол сақшылары өзгенің көлігін ұрлап мініп қашқан күдіктінің бойтасалауына мүмкіндік бермей құрықтады. Ағымдағы жылғы 13 қыркүйекте түнгі бірлер шамасында Қарасай ауданы полиция бөліміне 27 жастағы ер азамат хабарласып, Қайнар ауылында белгісіз біреудің Toyota Camry маркалы көлігін ұрлап кеткеніне арызданған. Хабарламаны алған нөмірі 190-шы борт экипажы Алматы-Бішкек автожолы бойында күдіктінің жолын кесу мақсатына шыққан. Ұрланған автокөлік өте жоғары жылдамдықпен қозғалып, полицейлердің тоқтау туралы талабын елеместен, күдікті көлікті бірден лейтенант Ниязбаевқа қарай бағыттаған. Ол өзінің ептілігі мен шапшаңдығының арқасында жол шетіне секіріп, көлік соқтығысынан қашып үлгерген. Көлік ұрлаған күдікті қуғыншылардан қаразып кету үшін түрлі маневрлар жасаған. Оның көлігі кей сәтте сағатына 260 км жылдамдықпен қозғалған. 36 минуттық экстремалды жүрістен кейін 190-шы экипаждың жанар жағармайы таусылуға жақындаған. Қылмыскердің ізіне түскен өзге көліктердің алыста қалғанын ескере отырып, ержүрек полицейлер қылмыскерді жіберіп алмау үшін күдіктінің көлігін қағып тоқтатуға шешім қабылдайды. Сонда да бой бермеген жүргізуші қашуға тырысып, газды басып, көлік дөңгелегі орнына батып қалған. Полицейлер табелдік қаруынан аспанға ескерту үш оғын атқан, бірақ қылмыскер заң өкілінің талаптарын елемей, есіктерді жауып, із жасыруға әрекет еткен.
Ұсталған азаматтың ішімдікке масан күйдегі Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылының 28 жастағы тұрғын екені. Және бұған дейін бірнеше рет сотталғаны белгілі болды. Ол кісі өлтіру, зорлау, тонау, алаяқтық және ұрлық жасағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны белгілі болды. Күдіктінің қасында ұрланған көлікте Алматы қаласының 30 жастағы тұрғыны болған, ол рульде отырған адамның құрбысы екенін айтқан. Ол ұрлық туралы білмеген және көлікті тоқтатуды өтінгенмен күдікті оны тыңдамаған. Күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамақ қалында, ол ұрлық, белсенді қарсылық және полиция қызметкерінің өміріне қастанды жасау деректері бойынша заң алдында жауап беретін болады. Көрер жарығы бар, немесе 40 күн қырғын болса да, ажалды ғана өледі, дейді атам қазақ. Өмірі қыл үстінде тұрған ер адамды Қарасай ауданының полицейлері құтқарып қалды. Оқиға 14-ші қыркүйекте Қаскелең қаласында орын алған. Өздеріне бекітілген учаскені патрульдеу кезінде нөмір 186-шы борт экипажы Қаскелең өзені арқылы өтетін көпірге жеткен. Сол сәтте тәртіп сақшылары көпір бағанының сыртына шығып алған ер адамды байқаған. Полиция өкілдері жақындаған байқаған ол жақын келмеуін, болмаса секіріп кететінін айтып айғайлаған. Айта кетейік, бұл тұста көпірдің биіктігі шамамен 25 метрді құрайды. Жағдайды ушықтырып алмас үшін тәртіп сақшылары жақын бармаған. Өйткені ер адам түсініксіз күйде еді. Кейінірек оның ішімдік пен есірткіге масан күйде болғаны анықталды. Онымен сөйлесу кезінде оның 42 жастағы жергілікті тұрғын екені және бұған дейін есірткі сатқаны үшін сотталғаны, өзін-өзі өлтіргісі келетіні белгілі болды. Ер адамның жеке тұлғасын анықтағаннан кейін полиция дереу оның әпкесімен хабарласып оқиға орнына шақырды. Оқиға орнына келген жақыны жұбайымен бірге ер адамға жақындап құшақтаған кезде полиция қызметкерлері оны қауіпсіз жерге шығарып алды. Ол бірден айықтырғышқа жіберілді. Тәртіп сақшылары сауатты қимылдау арқасында қайғылы жағдайдың алдын алып, өмірден бас кешкен адамның өмірін сақтап қалды. Бұл полицейлер өміріне арша түскен алғашқы адам емес екенін атап өткен жөн. Ұрлық түбі қорлық, ауыл адамдарының ағадал малын қорасынан қолды қылып, жеңіл олжа табуды кәсіп еткен қылмыстық трионың жұмыс қарекеттерін Ескелді ауданының полицейлері әшкереледі. Алмақтың да салмағы бар демекші, күдіктілер қылмыстары үшін заң алдында жауап беретін болады. Күдіктілер айғақ заттармен қолға түсті, сондықтан сөз бұйдаға салып, қылмыстан бас тартудың еш нәтижесі жоқ екенін түсінген олар істеген әрекеттерін мойындады. Бөтеннің қорасына қол салып, 20 қойды қолды қылғандарын да жайып салды. Түн қараңғысын пайдаланып, Ақын Сара ауылындағы тұрғынның қорасындағы бірнеше қойды көлігіне артып алған күдіктілер алысқа ұзай алмады. Ұсталғандар Ақын Сара, Қаратал және Ақтасты ауылдарын торуылдап, бірнеше тұрғынына тиесілі ұсақ малды қолды қылғандарын мойындады. При проведении оперативно-розыскных мероприятий Искелинским РОП. Жедел іздестіру шаралары барысында Алматы-Өскемен тас жолының бойында күдікке ілінген Toyota Aristo көлігі тоқтатылды. Көліктің жүк салғышынан Ақынсары ауылынан қолды болған қойлар табылды. Қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 22-25 және 26 жастағы Ескелді ауданы мен Текелі қаласының тұрғындары полиция бөлімшесіне жеткізілді. Екі күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Олардың осыған ұқсас өзге де қылмыстарға қатысы бары тексерілуде. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың амандығы мен еркіндігін бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.